Әр апта сайын өнер әлемі бағдарламасы ел арна көрермендерін театр және кино саласының елеулі оқиғаларымен сүйіншілейді. Отандық киноиндустрияның құнды туындыларын, сахна сырларын, суреткерлердің сұхбатын да осы жобадан көре аласыздар. Бүгінгі шығарылымда Алаш Арыстарының 125 жылдығы Nomad театры сахналаған әдеби музыкалық кеш. Театр өнеріндегі өзгеше әлем, талайда таңдай қақтырған ұжым, Петропавлдағы ерекше театр. Деректі фильм жанрындағы маңызды мәселелер. Бұл саланың қазіргі тыныс тіршілігі қандай күйде? Сұлтан қаласында орналасқан Nomad театры астаналық көрермендерді ерекше қойылыммен еліктірді. Мұнда әдеткі комедиялық жанрдағы спектакль емес, терең тарихты тағылымдайтын музыкалық кеш өтті. Іс-шара Алаш Арыстары, Ата Байтар болсақ, Сәкен Сейфулин, Ілияс Жансүгіров пен Бейімбет Майлинді еске алып, есімдерін ұлықтауға арналды. Сахна төрінде жас актерлер ұлы тұлғалардың пьесаларынан үзінділерді қойды. Сахнада бүгін ерек, аз ғана декорациялар қойылған. Біздер енді бұл жерде жаңағы минимум декорация дейді, жаңағы минимализммен шешуге тырыстық, себебі бұл жерде сол мысалы Ілияс Жансүгіровтің күйші поэмасын алатын болсақ, ол жерде сөздің құдіреті, ол жерде Ілиястың сол поэмадағы сөз маржандарын, оны ешқандай декорациямен немесе тағы да басқа да бір арнайы эффекттермен көркемдеп жатудың керегі жоқ. Оның өзі керемет көркем дүние. Сондықтан да дәл сол дүниені біздің актерларымыздың шеберлігі арқылы, актерларымыздың жеткізуі арқылы, сосын бір арнайы форма арқылы, сосын және біздің өзіміздің актерларымыз, бұл жерде ешқандай профессионал күйші жоқ, актерларымыздың өздері сол поэма бойына тірі аспапта, яғни домбырада төрт күйшіміз бірінен бірі асырып күй орындап отырады. Күй қазақтың үні. Жан тебірентер оқиғаларда өн бойына сақтаған қасиетті өнеріміз. Халқымыздың өзгелерден ерекшелігі. Ұлттық аспабымыз домбыраның көмейінен төгіліп түскен киелі туынды. Бүгінгі сахналанған музыкалық кештің де көркін келтірген осы күй болатын. Адам бойындағы қабілеттің қашанда болсын биікке көтерілетін кезі болады. Бала кезінен домбыраның құлағында ойнауды мақсат тұтқан Nomad театрының актері Қадыр Әли аталмыш қойылымда құдіретті өнердің көпшілік көңілінен орын табуына ықпал еткендердің бірі. Көкшетау қаласында біржан салатындағы музыкалық мектепте оқыған болатын. Осы домбыра класында 5 жыл оқыдым. Мен шынымды айтсам, домбыра болашақта да керек деп өте қатты ойлаған жоқпыз. Ол кезде әлі баламыз ғой. Енді міне қазір сезіп жатырмыз домбыраның керек екенін. Бұл домбыра деген өзі ол нағыз қазақтың иісін шығаратын, нағыз қазақтың иісін аңқытатын ол ұлттық аспап қой. Сол меніңше әрбір қазақтың баласы ол домбыра тартуды білу керек, міндетті түрде тарта білу керек. Сол бұл әрине оңай болған жоқ басында. Күйлерді жаңағы таңдау, талдау, қай жерде қандай сөзге қандай күй керек, жаңағы мұңды күй ме, көңілді күй ме, соның бәрін бөліп отырып, жаңағы режиссеріміз бар, барлығымыз бірге отырып осы күйді таңдап бәріміз бір шешімге келдік. Алаштың үш бәйтерегі атанған тұлғалар еліміздің тәуелсіздігі үшін жан аямай от кешкендер. Сәкен де, Ілияс пен Бейімбет те қазақ әдебиетіне айтулы ақын, қарымды қаламгер, дарынды драматург ретінде үлкен үлес қосты. Олардың қаламынан Қазақстанның дархан даласы, өндіріс орындары мен еңбек адамдарының іс-әрекеттері, өмірге деген құштарлықтары, болашаққа үміт сенімдері кеңінен көрінеді. Аяулы азаматтарымыз бір жылы туып, бір жылы өмірден өтті. Қатар туған жұлдыздар шын мәнінде ұлт руханиятының асқарына айналды. Қаншама арыстарымыз, соның ішінде Сәкен болсын, Бейімбет болсын, Ілияс болсын, сол тәуелсіздігімізді көре алмады, бірақ та сол тәуелсіздіктің жолында олар жандарын қиған арыстарымыз, сондықтан да осы тәуелсіздік мерекесі деген кезде міндетті түрде сол Алаштың арыстары есімізге түседі. Сондықтан да бұл бір бөлінбейтін бір тұтас дүние көрінеді. Сондықтан да қазіргі жастарымызға, қазіргі біздің Nomad театрының көрермендері үшін осындай бір қойылым дайындап жатырмыз. Сахнаға шыққан көріністердің арасында Бейімбет Майлиннің талақ әңгімесі бар. Қазақ халқының арасында ислам қағидаларын, әсіресе талақ мәселесін жете түсіне бермейтін отбасылар көп деуге болады. Олардың кейбірі белгілі деңгейде ауыл молдаларынан естіп білгендері бар болғанмен, соған лайықты өмір сүру ісінде немқұрайлылық танытып жататындары да жоқ емес. Соның бір мысалын Майлиннің осы әңгімесінен көруге болады. Бейімбет Майлин қазақтың шейхі болған. Бұл қысқа әңгіме жазудың аса көрнекті шебері. Бейімбет Майлин сияқты шығарма жазған қазақта жазушы жоқ. Бейімбет бүкіл әдебиеттің жанрына қызмет еткен, ең алғаш өлеңнен бастаған творчестволық талантын ол сатираға жалғастырды, кейін драматургияға келді, кейін роман жазды, повестер жазды. Бүкіл шығармаларды алып қарасаңыз, дәл қазіргі қоғам, дәл қазіргі өмір. Бейімбеттің тілі деген ол ұл болған, Бейімбеттің тілі деген ол кәдімгі өткір, соқпа тіл болған. Бейімбеттің тіліне тиген сатиралық, ирониялық шығармалар, кейіпкерлер, персонаждар дәл қазір біздің арамызда отырған, біз күнде көріп, күнде біліп жүрген адамдар болған. Кез келген көркем туынды жазушы табиғатының көрінісі. Әдебиеттегі Бейімбет кейіпкерлері қазақ сахнасының биігіне шыққан көркем бейнелер. Алайда олар тек жазушының ғана емес, режиссердің де сөзін сөйлейді. Драматург пен режиссердің суреттеуінен кейін актерлік өнердің де қоса кететін өз көзқарасы бар. Ол жерде өз екі-ақ кейіпкер бар. Айдарбек және Зейнеп, екеуі отбасы, отасқандарына 7 жыл болған. Сол отбасының өмірі жайында. Отбасының өмірі дегеніміз ол күллі қоғамның мәселесі деген сөз. Қазіргі қоғамда жасыратын жоқ, бар мәселе. Ер адамдардың ішкілікке салынып, өздерінің әйелдеріне қол көтеруі. Комедия деген ол негізгі трагедиядан тұрады. Бір адамның трагедиясы көпшілікке комедия. Қазір үш бәйтеректің бірі Ілиястың ғана ұрпағы Қазақстанда тұрып жатыр. Бүгінгі қойылымға оның немересі Жанар Жандосова көрермендер арасынан табылды. Өз атасының керемет туындысы «Күйші» поэмасын тамашалап қайтты. Во время переписки с Фатимой, вот со своей... Менің атам өзінің болашақ жары Фатимамен хат жазысып бастаған. Ол өз хаттарында оған өзіне тұрмысқа шығуын сұраған. Сонда әжем Фатима, сен ұлы шығармалар жазсаң ғана саған тұрмысқа шығамын деп жауап берген. Осы сәтті қарайтын болсақ, құлагер, күйші өзінің барлық танымал шығармаларын осы уақытта жазып шыққан. Бүгін сол бізді Кенесары ханның дәуіріне жетелейтін тамаша күйші шығармасын тыңдадық. Бірнеше домбырашы бөліп ойнағаны өте әсерлі болды. Мелодия. Nomad театрында өткен әдеби музыкалық кеш еліміздің ұлы мерекесі тәуелсіздік күніне орай өткізілді. Қазақ мемлекеттілігінің қалыптасуы өткен ғасыр басындағы Алаш Арыстарының есімдерімен тығыз байланысты. Қиын заманда ел үшін қаза болғандар халықтың жадында мәңгілікке сақталады. Әрине бұл жас ұрпаққа деген тәлім тәрбие деп ойлаймыз. Біз бүгін ғана емес, бір күн ғана емес, жалпы біздің не қанша күн бар, осы зиялыларымыз бізге аманат етіп тапсырған, басымызға бостандық берген, егемендік алған кімнің арқасында келгенін ешқашанда ұмытпауымыз керек деп ойлаймыз. Театр ұжымы осы іс-шараға дайындалу барысында ғұламаларымыздың еңбектеріне бұдан да үлкен қойылымдар жасау керек екенін ұғынды. Себебі бұл тұлғалар еліміздің үлкен тарихы. Алаш зиялыларының әрбір шығармасы халқымыздың ішкі тебіренісі, арзу арманы. Оны кез келген қазақстандық білуі керек. Осы орайда Nomad театрының репертуарынан жақын арада үш бәйтеректің басқа да туындылары табылады деп сенім білдіреміз. Шектеусіз мүмкіндік. Ұлы тұлғалар өнер әр адамның өзін-өзі терең түсінуіне көмектеседі. Ол адамның сезімі мен ойын байытады деп бекер айтпаса керекті. Осы өнер жолында кәсіби актерлерден бөлек еңбек етіп жүрген әуесқой мамандар да жоқ емес. киелі Қызылжар өңірінде мүмкіндігі шектеулі адамдардың басын біріктірген ерекше театр жұмыс істейді. Бұл еліміздегі мүгедек жандар өнер көрсететін тұңғыш театр. Өзге өнер ордаларынан ерекшелігі сол, құрамында есту қабілеті нашар, даун синдромына шалдыққандар да бар. Ерекше театры алғаш рет Петропавл қаласында «Джунгли» кітабы повестіне негізделген «Біздің қанымыз бір» атты тұңғыш қойылымын сахналады. Шығарма керең мылқау бала мен қоғам арасындағы шиеленісті суреттейді. Актерлердің қимыл қозғалысқа толы ойыны құлағы естімейтін әрі мылқау бала бейнесінің қоршаған ортамен қақтығысы арқылы елдегі осы заманғы көріністерді шынайы көрсетеді. Қоғамдағы дамуында ерекшеліктері бар адамдар сияқты кейіпкерге джунглидегі қиындықтарды жеңуге тура келеді. Спектакль желісі де оны актерлердің асқан шеберлікпен сомдап шығуы көрерменге ерекше ой салады. Басты рөлдегі актердің ішкі беріктігі мен жүрегіндегі батылдығы баланың қиындықтарға мойымай, керісінше мейірім мен еркіндікті сезінуге шақырады. Ең бірінші дайындыққа келгенде рөлдерді бөлді. Маған басты кейіпкер Мауглиді сомдайсың деді. Қобалжыдым. Өйткені басты рөлі сомдау үлкен жауапкершілік. Кейін әр дайындықтан соң өзіме деген сенімім артып, Мауглидің рөлін ұната бастадым. Бастысы қойылымның соңында көрермендердің ду қол шапалақтағаны естен кетпес сәт. Бұл дегеніміз оларға рөлді жеткізе алғандығымыз емес пе? Болашақта басқа да спектакльдерде бағымды сынап көргім келеді. Мен халықтың қошеметінен ерекше ләззат аламын. Және олардың маған білдірген құрметі мені одан сайын жігерлендіре түседі. Спектакль балалардың сүйіп көретін «Маугли» мультфильмін көз алдымызға келеді. Актерлердің ыммен сөйлеп айтқысы келгенін халыққа сахна сыртында дыбыстап тұратын маман да бар. Қойылымда шығарма желісіне сай «Багирдің қу пантерасы», «Қа жыланы» мен «Зұлым жолбарыс» Шерхан да ойнаған. Олардың арасында Маугли мен оған қамқор болған қасқыр ана Ракша да жүр. Өмірлік оқиғаларды негізге ала отырып, адамдардың бойындағы қасиеттерді жануарларға теңеу арқылы суреттелген қойылым көрерменге терең ой сала білді. Яғни джунгли әлемі мен біздің өмір салыстырмалы түрде суреттеледі. Мұнда өз ережелері мен өмір сүретін дос та, дұшпан да бар. Бұл әлемнің қатаң заңында өскен Маугли адамдарды жануар кейпінде көреді. Кішкентай балақай батылдығын таныта алып, жауыз жолбарыс Шерханды өлтіреді. Осылайша сахнада да, өмірде де жақсылық, жамандықты жеңетіндігін тағы бір мәрте дәлелдейді. Қойылымның режиссері Тимур Карымжанов «Сен қасқыр ана Ракшаны ойнайсың» деді. Әрине, маған бұл рөлді алып шығу оңай болмады. Менің 10 бөлтірігім болады. Қасқырлардың көсемімін. Өмірде балама қандай көзқараспен қарасам, спектакль барысында актерлерге де сондай көңіл бөлдім. Өзім тұрмыстамын. Жұбайым екеуміз 3 жасар баланы тәрбиелеп отырмыз. Театр мен үй шаруасын қатар алып жүру маған еш қиындық әкелмейді. Керісінше, спектакльдерде ойнағаннан ерекше сезім алып, бар жан-тәніммен берілемін. Себебі, көрермендерді өзіңнің рөліңе сендіре білу үлкен еңбекті қажет етеді. Жастар 3 ай бойы үздіксіз дайындалды. Балаларды өнер әлеміне баулып жүрген театрдың көркемдік жетекшісі Ольга Ротовщикова. Мен балаларды 10 жылдан аса уақыт танимын. Оларды барымды салып тәрбиелеп өсірдім. Нәтижесі жаман емес деп ойлаймын. Облысымыздың қолдауы арқасында әлемді аралап жүрміз. Біздің қоржынымызда 18 бірінші орын мен 6 гран-при бар. Енді міне көптен күткен арманымыз орындалып, театр ашылды. Балалардың қуанышында шек жоқ. Бұл өнерімізді шыңдайтын, әр қарай жұмыс істеуге жігерлендіретін үлкен мүмкіндік деп білемін. Ең алғаш, сенситив би ұжымын өз жауапкершілігіме алғанда маған өте қиын болды. Себебі, олардың тілінде сөйлеу, қимылды түсіндіру жағынан қиындықтарға тап болдым. Ал қазір өзімді оларсыз елестете де алмаймын. Это театральные этюды. Театр ашылғаннан бері аталмыш ұжым Қазақстанның түкпір-түкпірінде болған. Нұрсұлтан қаласында өткен спектакльді Сенат төрағасы Дариға Назарбаева тамашалап, кейін актерлермен тілдесіп, оларға жоғары бағасын берді. Мы говорим о том, чтобы он стал постоянным театром студии. Идея создания театра. Театр ашу осыдан 3 жыл бұрын ойға келген еді. Биыл грант ұтып алып, Солтүстік Қазақстан облысында ерекше театры өз жұмысын бастады. Конгресс күндері аясында мен Дариға Назарбаеваға осындай театр бар екенін айтқан болатынмын. Ол бірден балақайлардың өнерін тамашалағысы келетінін жеткізді. Қазіргі таңда елімізде мүмкіндігі шектеулі жандарға көп көңіл бөлінетіндігі қуантарлық жағдай. Қойылымнан кейін театр актерлерімен, басшылармен кездесіп, театр жұмысын ары қарай жалғастыратынына уәде берді. Бүгінде театрда 18 бен 28 жас аралығындағы 50-ге жуық актер бар. Есту қабілеті нашар жандармен қатар, театрда Даун синдромына шалдыққан 2 бала өнер көрсетеді. Бізге бұл театрдың мүшесі болуға ұсыныс түскен кезде қызыммен ақылдасып, бірден келісімімді бердім. Мұнда Юлияның көптеген достары пайда болды. Көрермендердің алғыс білдіргендері сахнаға шығып өнер көрсеткені қатты ұнады. Қызымның өмірде өз орнын тауып, қатарластарымен араласып, тіл табысқаны мен үшін бір бақыт. Сенат төрайымы Дариға Назарбаева ерекше балаларға арналған театрдың тұрақты жұмыс істеуіне тілектес екенін жеткізген. Бұдан бөлек, мұндай бастама еліміздің өзге өңірлерінде де қолға алынса деген ниет білдірді. Әрине, бұл мүгедек жандар үшін қолдау болмақ, тіпті театр жұмын жігерлендіреді. Ерекше театрының репертуарында бұдан басқа қиял ғажайып пантомима да бар. Енді театр жұмы өзге қойылымдарға дайындықты бастап кетті. Өзіміздің жетістіктеріміз арқылы мүмкіндігі шектеулі жандардың басқалардан еш айырмашылығы жоқ екенін дәлелдеу біздің болашаққа қойған мақсатымыз, дейді өнерпаздар. Деректі фильм шынайы өмірлік деректерді, әртүрлі оқиғалар мен құбылыстарды баяндайтын кино өнерінің түрі. Кино саласының бұл жанры біздің елде де қарқынды даму алған десек қателеспейміз. Алайда оның үнемі сұранысқа ие бола бермейтіндігі де шындық. Біздің бүгінгі айтпағымыз да осы. Деректі фильмдер әдетте ғылыми жұмыспен айналысатын зерттеушілерге немесе белгілі бір тақырып төңірегінде ізденушілерге арналғандай көрінетіндігі рас. Десек те, ол боямасыз өмір көріністерімен көркемделген шынайы оқиғаны ғана баяндайтын бағыт. Әр жолдың өз қиыншылығы бар десек, деректі фильм өнері де өз алдына күрделі жанр. Ол қандай да бір тұлғаның, мекеннің немесе заттың тарихына арналуы мүмкін. Мысалы, табиғат туралы фильмді алып көрелік. Бізде Олег Белялов сынды соңғыла суреткерлер көп емес. Табиғаттың сұлулығын жеткізуге қолыңа камераны ұстап алып, жан-жағыңды түсіре беру жеткіліксіз. Оны жасайтын маман мына әлемді 5 саусағындай білуі керек. Мәселен, мен шахтер жайлы деректі фильм түсіретін болсам, шахтаға қатысты дүниенің бәрімен таныс болуым керек. Шахту знать все. Кино қазіргі таңдағы көпшілікке бағыт-бағдар беруге ең қолайлы тәрбие құралы. Ол адамды ойландырып, толғандыратын, жылатып жабырқататын, мейірім мен жауыздыққа да жақындастыратын сиқырлы дүние. Авторлардың адамгершілік қағидаларын неғұрлым көбірек ұстануы адам өміріне әсер етіп, қоғам тіршілігіне ерекше тыныс беретіні де анық. Көрерменге әдемілікті, сұлулықты көрсетер болсақ, олар осы ғажайыптың қолдаушысы болар еді. Ал егер түкке тұрғысыз көріністерге үйір етсек, дәл сондай әлемнің тұрғындарына айналдырып жібереміз. Қазақстан табиғатын таспаға түсіріп, қазақ даласының сұлулығын жер жаһанға паш етіп жүрген Олег Белялов көпшілікке белгілі есім. Оның қазақ киносына, оның ішінде деректі фильм саласына сіңірген еңбегі зор. Мен деректі фильмдегі еңбек жолымды 80-ші жылдары бастағам. 84-ші жылы қазақ фильмге келіп, әкемнің қол астында оператордың көмекшісі қызметін атқардым. Осылайша операторлық мамандықты игеріп алдым. Бұдан бөлек, бірнеше жылдар бойы еркін суретші, фотограф болып жүрдім. Ал режиссер, сценарист, оператор болып үлкен киноға келгеніме шамамен 3 жылдай ғана уақыт болды. Қазіргі кезде 5 авторлық фильмім бар. Олардың барлығы да Қазақстан табиғатына арналған. Олег Беляловты осы салаға келген қандай құдірет? Бұл атақ даңқ пен табысты көздеген адам үшін кедей кеңістік екені белгілі. Олай болса, режиссердің осы жолды таңдауына не түрткі болды? Кез келген саланың өз қиындығы бар. Қиындықтарды жеңуге көмектесетін нәрсе ол сүйіспеншілік, яғни өз ісіңді, өз еңбегіңді сүйу. Маған қазақ жерінің табиғаты ұнайды, сондықтан да жаным сүйетін дүниемен айналысу үстіндемін. Қазақстанның деректі фильм саласындағы табиғат тақырыбында тер төгіп жүргендер көп емес. Солардың бірі режиссер Виктор Вильгавицкий. Оның аталмыш жанрға келу жолы қызығушылықтан ғана емес, оқыған мамандығының әсерінен деп те айтуға болады. Мені бұл өнерге әкелген тағдырым дер едім. Өйткені көп жылдар бойы биология ғылымының жоғары білімін алдым. Магистрлік жұмысымда арал теңізі тақырыбын қорғадым. Кейін фильм түсіру жайлы толғанған кезде ойыма бірден арал теңізі келді. Сөйтіп барлық оқыған тоқығанымды, жиып терген білімімді осы киноға салып арал теңізі жайлы фильм түсірем деп шештім. Деректі фильм түсіру алдында қандай жұмыстар жүргізілетіні де көпшілік үшін жұмбақ тақырып. Өйткені аталмыш жанр туралы білмейтіндер де бар десек қателеспейміз. Деректі фильм түсіру жұмысы қолға алынғаннан бастап түсіріп біткенге дейінгі кезең туралы режиссер Алексей Каменскийден тыңдап көрелік. Керекті ақпараттар мен құжаттарды жинауға көп уақытымызды жұмсаймыз. Себебі фильм қиялдан туған емес, өмірден алынған шынайы жайларға құрылады. Сондықтан да уақытымыздың көбін мұрағаттарда отырумен, кітаптар мен жазбаларды ақтарумен өткіземіз. Ал негізгі басым бөлігі дайындық пен монтаж жұмыстарына кетеді. Деректі фильмдердің де дүрілдеген дәуірі болды. Көрермендердің кешікпей келіп, соңына дейін тамашалаған кезінде өткердік. Ал қазіргі күйге түсуіне не себеп десек, дамыған заманның жаңа уақыт талабының ұшын көреміз. Тәуелсіздік алған жылдары деректі фильмдердің залы толы болатын, өйткені халық өзінің шынайы тарихын білгісі келді. Сондай-ақ бұл Алашорда, Байқоңыр, Арал теңізі, желтоқсан оқиғалары секілді сол кезеңдегі тың тақырыптар еді. Мысалы, Жаңаарқа бекеті туындысын еске түсірейікші. Адамдардың нан қымтылуы, нан тиеп келетін пойызды күтуі, бұны да бәрі көрді. Өйткені бұл шындық болатын, ал сол заман шындықтың енді ғана сахнаға шыға бастаған уақыт еді. Одан кейін кино дами түсіп, басқа да тақырыптар келді. Ғаламтор желісі де қолданысқа кеңінен ене бастады. Сөйтіп, деректі фильмдерден көрермен алшақтай түсті. Мінекей, көрермен мен деректі фильмнің арасын алшақтатқан себептерді атап өттік. Рас, бүгінде деректі фильм ғана емес, жалпы кинодан да алыстататын қызықты ойын-сауықтар көп. Осындай кезеңде бұл өнер түрімен айналысуға, немесе оның көрермені болуға итермелейтін амалғандай. Еліміздегі деректі фильм жанрының жай-күйі қандай деңгейде деген сұраққа тағы да бір жауап іздеп көрелік. Негізі бүгінгі таңда біздің Қазақстанымызда деректі кино өсіп жатыр деп айта аламын. Өйткені студенттердің арасында қызығушылық бар екен деректі киноға. Бұрындарында ондай болған емес. Көбісі көркем киносын ұнатады. Сондықтан деректі кино түсіру ол қатты қиын да, оңай айта алмай. Өйткені бір адамда оны түсіре алады. Өзі звукорежиссер, өзі режиссер, өзі оператор бола алады. Негізі мен солай түсіріп көргенмін, және менің фильмімнің деңгейі жаман болды деп айта алмаймын. Өйткені ол фильмім халықаралық фестивальдарға өтіп, приздар алды. Әр саланың өз қиындығы бар дедік. Сондай-ақ, мәселесі де жетерлік. Қиындықты кешіп өтпей, жақсылыққа жету жоқ. Әр мәселенің де әйтеуір бір шешімі болады. Деректі фильм қашанда терең тарихымен, шынайы тағдырымен, қадірлі, сонысымен құнды. Көз қарақты көрерменге өнер әлеміндегі тыңнан түрен салған туындылар туралы ақпараттарды сұндық. Ендеше ел арна қосулы болсын.